Ақтөбе облысындағы алға балалар үйі жабылады, яғни өңірде тастандылар азайды. Ал қалған тәрбиеленушілер қалада ашылатын орталыққа көшіріледі. Елдегі ең ірі балалар үйінің бірі 32 жыл ішінде 3000 баланы қатарынан кем қылмай өсіріп, үлкен өмірге аттандырды. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Жастайынан анасынан айырылған Кристина балалар үйіне әбден бауыр басқан. 10 жыл бұрын келген кішкентай қыз биыл мектеп бітіреді. Арманы заңгер мамандығын алып полицияда қызмет ету. Балалар үйінде жанашыр бауырлар тапты. Талантын шыңдап қолөнермен айналысты. Тіпті тамақ пісіріп, киім тігуді де үйренді. Уже прошла комиссию, прошла трудный тест, полиграф. Арная комиссиядан өтіп, полиграфта қиын сынақ тапсырдым. Енді ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып жатырмын. Одан бөлек физикалық дайындықтан нормативтер тапсырамын. Әрине, балалар үйінің жабылатына қамығып жүрміз. Себебі балалық шағым осында өтті. Бір жағынан балалар үйі қалада болса, мүмкіндіктер көбейеді. Ал Виталий спорт түсет. Баскетболдан жаттықтырушы болып, болашақ чемпиондарды тәрбиелеу дармандайды. Биыл интернаттың мектебін 4 түлек бітіріп шығады. Жалпы мұнда 54 бала тәрбиеленіп жатыр. Балалар үйіне қабылдағанда ағайындыларды айырмайды. Олардың бірге тұру үшін барлық жағдай жасалады. Ондай топты отбасылық деп атайды. Онда ағайындылар тұрады. Біреу 3-ші класта, біреу 5-ші класта, біреу 10-ші класта оқиды деген сияқты. Апалы, сіңілі, немесе інілі, қарындасты деген сияқты. Олар бір-бірімен бір топта жатады, бір-бірімен қарым қатынасты жақсы, бауырмашылық жаңағы өздерін сезімі оянады. Мұнда кенжеғазы Байғазинді бәрі әке дейді. Ол өмірін осы үйге арнады. Атана қамқорлығынсыз қалған бүлдіршіндерден жылуын аямады. Елдегі ең ірі балалар үйінде 90-шы жылдары 500-дей тәрбиеленуші болды. Жарығы жүйесі өнетін үйден ай сайын 70-80 бала қашып кетіп, оларды сабылып іздейтін кездер болған. Бертін келе жағдай түзеле бастады. 2012 жылы қаладағы Үміт сәбилер үйінен бала әкелу күрт азайыпты. Қалған балаларды облыс тұрғындары патронаттық тәрбиеге алады. Интернат тарағаннан кейін оның ғимаратында IT орталығы ашылады деп жоспарланған. Ал директор Кенжеғазы Байғазин осында қалып, бала тәрбиелеуді жалғастырғысы келеді. Ақсәуле Байменшина, Айнеден Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24.